Ұлттық банк Цеснабанкке берген қысқа мерзімді несе көлемін 150-ден 200 миллиард теңгеге дейін ұлғайтты. Бүгіннен бастап Ақтөбе қаласында қоғамдық көлікпен жүру ақысы бірден 25 теңгеге қымбаттады. Демалыс күндері Астанада секундына 20 метр жылдамдықпен жел соғып дауыл тұрады. Армысыздар, тікелей эфирде күндерек, студияда Рустам Байдәулет. Мәдениет және спорт министрлігі әкімшілік департаментінің директоры Еренай Держбаев үй қамауына алынды. Астана сотының баспасөз қызметі таратқан ақпарат бойынша күдіктіні 2 айға, яғни осы жылдың 24-ші желтоқсанына дейін үй қамаққа алу туралы шешім шығарылған. Айта кетейік, Держбаев бұл қызметінен басқа мәдениет және спорт министрлігінің этика жөніндегі уәкілетті өкілі қызметін атқарған. Естеріңізге салайын, бұған дейін осы министрліктің лауазымды тұлғалары ұсталғаны туралы хабарлаған болатын. Бұл мәліметті мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі де растады. Қазіргі таңда тергеу жүргізілуде. Өзге ақпаратты біз қазір жария ете алмаймыз. Нақты ұсталғаны? Нақты ұсталғаны, оны растаймыз. Баспана аламынде балаяқтыққа барған подполковник 5 жылға сотталды. Бұл ақпаратты әскери соттың баспасөз қызметі хабарлады. Подполковник тұрғын үй комиссиясына жылжымайтын мүлкінің жоқтығы туралы жалған анықтама ұсынып, 22 миллион 432 410 теңге сомасында қызметтік баспананы тегін жекешелендіру құқығының орнына заңсыз ақшалай өтемі қалған. Осылайша алдау жолмен мемлекетке ірі көлемде залал келтірді делінген ақпаратта. Ақмола гарнизонының әскери соты оны қылмыстық кодекстің 190-шы бап бойынша кінәлі деп тапты. Сондай-ақ ол соттың үкімімен подполковник әскери шенінен айырылып, келтірген материалдық залалды қайта өтеді. Ал Мұратхан Тоқмәди банкир Ержан Тәтішевті Мұхтар Әблязовтың тапсырысы бойынша өлтіргенін мойындады. Айыпталушының айтуынша нұсқауды орындамаса, Әблязов оның жақындарына жапа шектіретінін жеткізіп бопсалаған көрінеді. Ал сыбайластығы үшін экс-бизнесменге 4 миллион доллар беретінін айтқан. Тоқмәдидің сөзіне қарағанда қылмысты жасамай тұрып, Әблязов оған 2 миллион доллар транш ұсынған. Еске сала кетейін, экс-банкир мен кәсіпкер 2004 жылы Тұран Әлем банкінің басқарма төрағасы болған. Ержан Тәтішевтің өлімін ұйымдастырды деп айыпталуда. Жалғастырамыз. Ұлттық банк Цеснабанкке берген қысқа мерзімді несе көлемін 150-ден 200 миллиард теңгеге дейін ұлғайтты. Бұл туралы Цеснабанктың басқарма төрағасы Вульф Вакурка мәлімдеді. Оның айтуынша, әу баста қаржы реттеуші 150 миллиард теңге несе берген. Ал банк оның 100 миллиард теңгесін қайтарған. Алайда ел арасында шу шыққаннан кейін Ұлттық банк қаражаттың қалған бөлігін қайтаруды сұраған. Сондықтан Цеснабанк басшылығы қарыз көлемін 200 миллиард теңгеге ұлғайту туралы өтініш білдірген. Банк басшылығы бұл қарыздан шамамен 12 ай ішінде құтыламыз деп отыр. Жыл басынан бері еліміздегі банк активтері 1,6%-ға өсіп 24 триллион 539 миллиард теңгеге жетті. Қаржының жартысы құнды қағаздарға. Ал 16,1%-ы қолма-қол ақша және бағалы металдар мен корреспонденттік шоттарға тиесілі. Ұлттық банк өкілдерінің хабарлауынша 90 күнге кешіктірілген қарыз мөлшері 1 триллион 123 миллиард теңге болған. Банктердегі жеке капитал 9 айда 3,9%-ға артып, 2 триллион 910 миллиард теңгеге жеткен. Ал таза пайда мөлшері 506,1 миллиард теңгені құраған. Өзге де ақпараттар. Қазақстанның сыртқы қарызы алғашқы жарты жылдықта 164,4 миллион долларды құрады. Ұлттық банк дерегі бойынша берешектің 7,2%-ы, яғни 11,9 миллиард доллары мемлекеттік сектордың үлесінде жиналған. Ал 3,7%-ы немесе 6,1 миллиард доллары бұл коммерциялық банктердің алғашқы ақшасы. Ал қалған 26,1%-ы, яғни 42,9 миллиард доллар халықаралық қаржы ұйымдарынан өзге секторларға берілген қаражат. Компанияаралық жиналған борыш 103,6 миллиард долларды көрсеткен. Дегенмен қаржылық бақылаушы ұйым биыл сыртқы қарыздың 2,8 миллиард долларға қысқарғанын мәлімдеген. Оған еурооблигация түрінде жатқан қазақ эмитеттерінің бағасы төмендегені себеп болған. Сонымен 2018 жылдың 1-ші шілдесіне сәйкес сыртқы қарыз жалпы ішкі өнім мен экспорт түсімдерінің үлесіне шаққанда 96,3%-ға теңескен. Ал 2017 жылы бұл 102,7% болған.
Ал 2000 жылдан бері несие алған қазақстандықтар саны 7,5 миллионға жеткен. Алматыда өткен конференцияда қаржы мамандары осындай мәлімдеме жасады. Бүгінгі күні еліміздегі белсенді берешектер саны 10 миллионнан асып жығылады. Ипотека мен автонесиені есепке алмағанда тұрғындар арасында тауарды бөліп төлеу және тұтынушылық қарыздарға сұраныс артқан. Сәйкесінше математикалық тұрғыдан алғанда әр азаматқа 1,62 еседен келеді. Бұл ретте заңды тұлғалардың үлесі төмен. Мәселен, тіркелген 100 кәсіпкердің тек 6%-ның қарызы бар. Украинада бұл көрсеткіш 35% болса, Грузияда 15%-ға тең. Сегодня мы говорим о клиентской аналитике. Бүгін біз тұтынушылар сараптамасы жайлы айтып отырмыз. Қазір бұл қаржы секторындағы негізгі тренд десек болады. Барлығы клиент немесе өзінің серіктестері туралы көбірек ақпарат алғысы келеді. Бұл бизнестегі ашықтықты қамтамасыз етіп, табысты ұлғайту үшін керек екені сөзсіз. Сондықтан бүгінгі конференция толықтай осы тақырыпқа арналған. Елімізде алғаш рет еуробондты еуромен шығару қарастырылуда. Осылайша мемлекет қарыз құрылымын қайта жасақтауды жоспарлап отыр. Бұған дейін аталған облигациялар үшін тек доллар қолданылған. Қаржы министрлігі мамандарының дерегінше, бұл елдегі қарыз қоржынын әр тараптандыруға мүмкіндік береді. Соңғы рет қазақстандық құнды қағаздар сыртқы нарыққа 2015 жылы шығарылған. Нақты айтқанда еурооблигациялардың екі транш орналастырылды. Оның бірі табыстылығы 2,5 миллиард долларды құрайтын 10 жылдық мерзімдегі акциялар. Ауқымды қаржы 285 базистік тармақ бойынша ақштың қазынашылық облигацияларына салынған. Екінші кезекте 335 базистік тармаққа сәйкес құндылығы 1,5 миллиард долларға тең 30 жылдық бағалы қағаздар айналымға шығарылды. Зейнеткерлер енді мемлекеттік кепілдік төлеміне қатысты ақпаратты ЕГОВ порталынан біле алады. Мұндай электронды сервистің іске қосылғанын Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіндегілер мәлімдеді. Онлайн жүйеден зейнеткерлік жасқа жеткен азаматтар инфляция деңгейін ескере отырып нақты енгізілген міндетті және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының сомасы мен зейнетақы жинақтарының көлемі арасындағы айырма туралы мәлімет ала алады. Электронды ресурстан мемлекеттік кепілдік төлеміне ие болатын тұрғындарға халыққа қызмет көрсету орталығына барып өтініш беру қажеттігі жөнінде ақпарат шығарылады. Сонымен қатар портал арқылы осы төлем алуға құқық жоқ азаматтарға да анықтамалар беріледі. Ал бүгіннен бастап Ақтөбе қаласында қоғамдық көлікпен жүру ақысы бірден 25 теңгеге қымбаттады. Енді тұрғындар бұрынғыдай 55 теңге емес, 80 теңге төлейді. Ал балалардың билеті 40 теңге болып бекітілді. Бұл туралы жергілікті автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен жолаушылар тасымалдайтын ПАТ ұжымы хабарлады. Олардың айтуынша бағаны 250 теңгеге дейін көтеру туралы тамыз айында өтініш берген екен. Ал әкімшілік болса, ұзақ уақыт есептеу жұмыстарын жүргізіп, соңында жолақыны 80 теңге қылып бекітті. Бүгінгі күнге міне 80 теңге бекітті қалалық әкімшілік. Енді осы уақытқа бұл тариф жеткілікті деп ойлаймыз, бірақ алдын ала енді тағы да мысалы жаңа жаңа май қымбаттап жатса, валюта қымбаттап жатса, тасымалдаушының шығындар қымбаттап жатса, әрине ол баға да аз болып қалуы мүмкін. Жыл басынан бері Қазақстан 11 мың тонна ет экспортталды. Бұл былтырғыдан екі есе артық. Ауыл шаруашылығы вице-министрі Берік Бейсенғалиевтің айтуынша, тек сиыр мен қой етінен ғана Қазақстан жылына 2,5 миллиард доллар табыстап алады. Ал ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы экспорты 30% артқан. Көршілес елдермен орнатылған сенімді алыс-берістен бөлек қазіргі күні Израиль, Кувейт, Жапония, Малайзия, Оңтүстік Корея және Еуропалық одақ елдерімен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бүгінде ауыл шаруашылық саласына деген мемлекетті қолдау екі еселенді. Соның арқасында біз сүт өнімдері, құс еті, қант көкөністерін импорттаудан мүлде бас тартуға мүдделіміз. Бұл салада қосымша 1 миллиард долларға татитын өнім шығаруға шамамыз жетеді. Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығындағы инвестициялық объектілердің құны 356 миллиард теңгеге бағаланды. Бұл туралы үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевтың өңірге жасаған жұмыс сапары кезінде айтылды. Бұған дейін қаржы министрлігі Қорғастың 74% акциясы жеке қолға өтіп, қалған 26% мемлекет меншігінде қалатыны хабарланған. Орталық жыл соңына дейін жекешелендірілмек, бірақ оның құны әзірге белгісіз. Әйте кетейін, жалпы аумағы 24700 шаршы метрді құрайтын нысанда 27 сауда нүктесі бар. Биыл жыл соңына дейін 40000 шаршы метрден асатын екі кәсіпорынның құрылысы бітеді деп жоспарланған. Хабарымызды жалғастырамыз. Осы аптаның саудасын төл ақшамыз 367 теңге 49 тиынмен қорытындылады. Осылайша апта басынан бері 4 теңгеге дейін арзандап қалған ұлттық валюта соңғы күні сәл ғана нығайды.
кассы директоры бойынша сауда көлемі 122,5 миллиона долларды құраған. Сарапшылардың пікіріне құлақ түрсек, банк секторындағы тұрақсыздыққа қатысты жаңалықтар расталмаған. Сол себепті доллар өсімін тоқтатты. Алайда алдағы аптада тағы 370-ке жетуі мүмкін дейді. 1 евро болса 419,68 тенге, рубль 5 тенге 6 тиынға тең. Тенгеге әсер етуші мұнайдың да индекстері құлдырап барады. Тіпті соңғы 3 аптада бірден 10 долларға арзандапты. Брент маркалы мұнай шамамен 62 центке қысқарып, 75,5 долларға дейін төмендеген. WTI шикізатының құны 67 центке арзандап, 1 баррель 66 доллар 15 центке бағаланды. Кезекте ауарай болжамы. Демалыс күндері Астанада секундына 20 метр жылдамдықпен жел соғып, дауыл тұрады. Қазгидромет орталығының хабарлауынша, Ақмола мен Қостанай облыстарында да жел 15-20 метр секундке дейін күшеюі мүмкін. Жалпы алғанда 3 күнде ауарайы күрт суытады, дейді мамандар. Қазақстанның басым бөлігінде жаңбыр жауып, қар аралас болады деп күтілуде.